Жас балалармен жыныстық қатынас жасап жауапқа тартылғандардың 1% ғана кінәсін мойындайды екен. Павлодар облысында сотталған 9 адамның біреуінің ғана айуандық жасаған екенін деп ақталуы соған дәлел. Өкінішке орай соңғы уақытта аймақта педофилдік бағыттағы қылмыс түрі көбейіп барады. Толығырақ меншікті тілшіміз Болат Аманбай айтып береді. Құтырманың көтерілетін кезі көктем мен күзде ұшет. Педофилдер де дәл осы уақытта көше кезе бастайды екен. Биыл Павлодарда 9 адам осындай қылмыс үшін тарға пасқа қамалды. 6 айдың ішінде сот өндірісінде 7 қылмыстық іс болды. Оның 5-еуі қаралып, үкім шығарылған. Бұл Қазақстанға жұмыс істеп келген өзбек азаматы. Ол 9 жасар қыз баланы кәріз құдығына түсіріп зорламақшы болған, бірақ үлгірмеді. Аюдай апрандаған ер адамның қолындағы қыз баланың құлындаған дауысын естіген павлодарлық Артем Саянкин мен Сергей Быковский дереу жетті. Люкті ашқан кезде қыз баланы шешіндіре бастаған екен. Дереу шығар деп айғай салдым. Балконда тұрған зайыбыма полицияны шақырттым. Қазір Павлодардың қылмыстық соты 15 жасар қызын зорлап, жантүршігерлік бұл әрекетін ғаламторға салған күдіктіге қатысты істі қарап жатыр. Ол жалғыз емес, педофил әкеден кәмелеттік жасқа толмаған қызды бір түнге сатып алған 30 жастағы ер адам бар. Күдіктілерге қатысты сот үкімі келесі аптада шығады. Азғындықтың арты азапқа апарады. Басқа жолы жоқ бұның. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.